Оппозиция сотқа Алматы қаласының әкімшілігі құқымызды аяқ асты етті деп шағым түсірген болатын. Бүгін Бостандық ауданында екінші сот отырысы өтті. Шағымданушы тарап митинг өткізуге берілген Сарыарқа кинотеатры маңындағы алаң қолайсыз және Ленин мен Калиннің ескерткішінің жанында қазақ елі туралы толғану қиындау дейді. Как можно на фоне людей, которые репрессировали видных деятелей Алашорды, казахской интеллигенции, проводить те же митинги память жертв политических репрессий? Некачественно ли это? Стоять сзади стоял Владимир Ильич, и чтобы мы говорили о Ахмете Байтурсуне. Оппозиция серкелері ғылым академиясының жанындағы Шохан Уәлиханов көшесі тұрған алаңды сұрауда. Жиын өткізетін жерді талап ету халықтың конституциялық құқығы дейді. Ал әкімдік өкілдері ескерткішке қарап, жер таңдар болса, оппозиция 7 жыл бұрын қайда қарады. Мәслихат Сарыарқа кинотеатры маңын белгілеп бергенде бірден шағым түсіргендерінде қарауға болатын еді дейді. Ол кезде ешбір партия өкілі арыз жазбапты. Мәслихаттың шешімі 2005 жылдың 25-ші шілдесінде шыққанымен азаматтық кодекс бойынша процессуалдық бір қателік тапқан кезде оны азаматтар немесе заңды тұлғалар 3 ай мерзім ішінде қарсы сотқа арыз беруге құқылы. Ал бұл жерде бұл мәслихаттың шешімі 2005 жылы шыққан болса да қазіргі таңда ол 7 жылдай уақыт өтіп отыр. Оппозиция сотқа өкілдер емес, әкімдік басшыларының өздері келсін деп шешімді тек солардың көзінше шығаруды талап етті сотта. Ал екінші тарап бұны бос жерден дабыра көтеріп, арзан жолмен ұпай жинау деп есептейді. Жәнібек Қалым, Жәнібек Бимағанбетов, Алматы телеарнасы.